Армысыздар ардақты ағайын, сағат тілі 20:15, демек жетсу арнасының эфирінде жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы. Ақпараттармен таныстыратын мен Айзада Оразалы. Әр шығарылым сайын көпшілікке мемлекеттік бағдарлама бойынша жасалып жатқан жұмыстар мен нәтижелер тізбегін ұсынып жүрміз. Ендеше бүгін дәл осы мақсатпен Талдықорған қалалық әкімдігі халықты жұмыспен қамту орталығы директорының орынбасары Жанат Медетбековті шақырдық. Қош келдіңіз студиямызға. Саламатсыздар ма? Я енді Жанат мырза, сұхбатымызды бастамас бұрын алдымен статистикаға үңіліп өтсек. Жұмыспен қамту жол картасы бойынша Алматы облысында қазірге дейін 19043 жұмыс орны ашылды. 18666 адам жұмыспен қамтылды. Оның 9362-сі арнай орталықтар арқылы қабылданған. Я сандар сөйлеп тұрғандай, жыл басынан бері облысымызда 19000-ға жуық адам жұмыспен қамтылыпты. Жалпы бағдарламаға қандай адамдар қатыса алады? Арнайы критерийлер бар ма? Айтып өтсеңіз. Арнайы критерийлер жоқ, әрине, Қазақстан Республикасының азаматы жұмыссыз деп жүрген, жұмыстан айрылған, немесе жұмыс тапқысы келетін азаматтар қатыса алады, міндетті түрде қатыса алады. Жас жағынан шектеулер? Жас жағынан шектеу жоқ, бұл жерде бағанағы зейнетке жасқа дейінгі, бағана жұмысқа жарамды, жұмыс жасай аламын деген азаматтар қатыса алады, міндетті түрде. Бүгінгі күнге бағанағы Алматы облысы бойынша өзіңіз айтып өткендей 19043 жұмыс орны ашылды. Оның ішінде бүгінгі күнге 18666 адам жұмыспен қамтылды. Оның 50% және мердігерлер арқылы, 50% дегеніміз бағанағы жұмыспен қамту орталықтары арқылы. Толығырақ айта кетсек, 9362 жұмыспен қамту орталығы жол картасы, бағанағы жұмыспен қамту жол картасы аясында жұмысқа орналасты деуге де болады. Енді білуімізше жұмыс орындары ашылды, олардың көбі уақытша, иә? Тұрақты жұмыс орны жағынан. Мәлімет бар ма? Негізінде айтатып кететін болсақ, бұл жұмыспен қамту жол картасы аясында уақытша жұмыс болып саналады. Бізде қазіргі таңда пандемия, карантинге байланысты жұмыстан көп кісілер жұмыстан айырылған болады. Жеке кәсіпкерлер өздері жұмысын тоқтатқан мақсатында бұл пандемияға қарсы жұмыс сыздықтың көзін жою мақсатында жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы іске асырылды деп ойлаймын. Негізінде бүгінгі таңдайда жұмыспен қамту жол картасы бойынша жаңа нысандар ашылуда, және жаңа нысандар ашылғаннан кейін ол жерге тұрақты жұмыспен де қамтылуға да болады. Яғни тұрақты жұмыстар сақталуы мүмкін, иә? Сақталуы мүмкін, әрине сақталынады. Енді бізді тамашалап отырған көрерменді құлақтандырып өтейік, осы тұста жалақы мөлшеріне жіті тоқталып өтсеңіз. Жалақы мөлшері Алматы облысы бойынша бағана орталық жалақы мөлшері 89154 теңгені құрайды. Ол жерде бағанағы жұмыс деңгейіне байланысты. Одан да жоғары болуы мүмкін, 120000, 140000 теңге деген сияқты. Бұл орташа жалақы мөлшері? Бұл орташа жалақы мөлшері Алматы облысы бойынша алып атқан. Ол жағы түсінікті. Енді жұмыспен қамту жол картасы бойынша қызметке тұрам деушілер қай жерге жүгінуі тиіс? Арнайы сайттар немесе байланыс нөмірлері бар ма? Алматы облысы бойынша бағанағы әр ауданда жұмыспен қамту орталықтары бар. Ол орталықтардың бағанағы немесе орталыққа барып жүгінуіне, немесе бағанағы электронды портал арқылы жұмыссыз ретінде өтінім білдіруіне әбден мүмкін, өтінім білдіруіне болады негізінде. Өтінім білдіре отырып, бағана өзіне лайықты қандай жұмыс іздеп жүргенін, немесе қандай жұмыс қалап жүргенін көре отырып, жұмыспен қамтылуына әбден мүмкін. Яғни әр ауданда орналасқан жұмыспен қамту орталықтарына бара алады. Қандай сайттар бар? Электронды түрде өтініш беруге бола ма? Электронды түрде өтініш беруге болады. Қазіргі таңдайда жұмыспен қамту орталықтары бағана еңбек биржасы дейді, порталы арқылы жұмыспен жұмыс жасауда. Ол жерде бағана қандай мамандықтар бар, қандай жұмыс орындары бар, бағана айтып өткендей уақытша жұмыс орын, немесе тұрақты жұмыс орын, немесе мемлекеттік шараға тартылатын бағдарламалар аясында жұмыс жасатқан бәрі көрініп тұрады негізінде. Электрондық биржа тұруда арқылы. Байланыс нөмірлері де бар, иә? Байланыс нөмірлері де бар. Енді жыл басынан бері өзіміз білеміз, облыс бойынша жалпы биылғы жылға 1051 жоба межеленді. Жыл аяқталуға жақын, былайша айтқанда санаулы күндер ғана қалды. Қаншалықты жұмыс аяқталды, қанша пайызы бітті? Енді жыл басынан бағана жоспарланып 1051 инфрақұрылымдық жобаларды жүзеге асыру жоспарланған болатын жыл басынан. Бүгінгі күнге бағанағы әлеуметтік мәдени саласында 451 жоба, сонымен қатар 118 тұрғын үй шаруашылық жобасы, тұрғын үй шаруашылық нысандары бойынша, сонымен қатар 363
жоба инженерлік көліктік инфрақұрылымдық нысан бойынша. Сонымен қатар 119 елді мекенде абаттандыру бойынша жүзеге асырылды негізінде. Аталған бағанаға айтып өткеніңізді 20949 жұмыс орны жоспарланып, бүгінгі таңдайда 10489-ы жұмыспен қамтылып отыр. Жұмыспен қамту орталықтары арқылы. Яғни жұмысқа жіберген бүгінгі күнге 797 жобаның 76% деуге де болады, аяқталды. Қалған бағанағы 254 жоба бойынша жұмыстар жалғасын табуды. Иә, Жанат Мырза, енді жалпы статистиканы айтып жатсыз ғой. Ауқымды жоба әр ауданда көрініс тапқанын білеміз. Біз оны әр бағдарламада айтып та көрсетіп те жүрміз. Соның ішінде ауыз толтырып айтарлық нәтижелерді өзіңіз тізбектеп кетсеңіз, немесе бөліп жарып айтатындай қарқынды жұмыс атқарылған аудандар бар шығар. Әрине, қазіргі таңдайды бағана әр нысан бойынша мен толығырақ айтып кеттім, соны жеке-жеке тоқталып кетсек, мысалы әлеуметтік мәдени нысандарға тоқталып кетсек, 8 мектеп құрылысы, ол бағанағы Алматы облысы бойынша Еңбекші Қазақ ауданы, Жамбыл ауданы, Іле ауданы, Қарасай ауданы, Талдықорған қаласы, өнер мектептерінің 41 білім нысанында күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Сонымен қатар денсаулық сақтау бағанағы саласы бойынша тағы да тоқталып өтуге болады. 7 ауданда 10 дәрігерлік амбулаториялық жұмыстар, құрылыс жұмыстары жүргізілді. Атап айтатын көсек, мысалы, Іле ауданы Тілендиев ауылында 25 адамдық, Жамбыл ауданы Сарыбей, Үңгіртас ауылдарында 25 адамдық, Панфилов ауданы Пенжім ауылында 50 адамдық амбулаториялық құрылыс нысандары жұмысын жалғастыруда. Сонымен қатар, бағанағы мәдени саласында 10 ауылдық және 2 аудандық мәдени үйлеріне күрделі жұмыстар жүргізілді. Атап айтатын болсақ, бағанағы Кеген ауданы Тасашы ауылдық мәдениет үйі, Талғар аудандық мәдениет үйі, Алакөл ауданы Үшбұлақ ауылдық мәдениет үйі күрделі жұмыстардан өтті деуге де болады. Тағы да айта кетерлік болса, бағана спорт саласын алып көрейік. Спорт саласын алып көрсек, 6 объектіге күрделі жұмыстар жүргізілді. Жекетеке тоқталып өтсек, бағана Ескелді ауданында Ақынсары ауылдық балалар және жасөспірімдер спорт мектебі, Іле ауданы Өтеген Батыр ауылдық балалар жасөспірімдер спорт мектебі күрделі жұмыстарын жүргізуде. Жанат Мырза, жемісті жұмыстарды айтып жатырмыз ғой. Әлбетте, жобаны жүзеге асыру барысында қиындықтардың болатынын білеміз. Осы тұста қандай мәселе болды, қалай шешілді? Қиындықты біріншіден айта кетерсек, бұл жылғы жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы осы 2020 жылы іске қосылғаннан бастап кішкене уақыты таяз болды біріншіден, екіншіден халыққа түсіндіру мақсатында, үшіншіден бағанағы жобалардың уақытысы бітпей келесі жылға нысаны ауысқаны. Негізінде келесі жылға 2021 жылға да жобаларды жалғастыру жоспарда бар. Осыған енді сөзіңізге тұздық болсын, тереңірек тоқталып өтсеңіз, қанша ғимарат келесі жылға ауыстырылды? Келесі жылға бағанағы 8 нысан бойынша келесі жылға ауыстырылды. Оның айта кетерлік бағанағы күрделі жөндеу, мектеп құрылысын күрделі жөндеу. Атап айтатын болсек, Талдықорған қаласында Ынтымақ ауылды елді мекен жерде 1200 орындық мектеп орны, Қарасай ауданы Қаскелен қаласында 1500 орындық мектептің күрделі жұмыстары, сонымен қатар Іле ауданындағы бағана 1500 орындық мектеп құрылыстары келесі жылға жалғасын таппақ. Енді келесі жылға болғанда да арасы қатты ұзамай, алғашқы айларда тапсырылатын шығар, иә? Әрине, тапсырылады. Міндетті түрде. Иә, жұмыспен қамту жол картасы 2020 жалпы жұмыссыздықты жою, қосымша қызмет орындарын құру, әлеуметтік инженерлік көліктік инфрақұрылымды, одан кейін тұрғын үй шаруашылықты дамытуға бағытталды. Келер жылы осы бағыттар қалай өзгереді? Жалпы 2021-ден бағдарлама бойынша не күтеміз? 2021 жылы жұмыспен қамту жол картасы бойынша 22 жоба қарастырылуда. Бүгінгі таңдайда жоспарланып, 1605 жұмыс орнын құрады деп жоспарлап отырмыз сонымен қатар. Оның ішінде 1141 тұрақты жұмыс болса, әр сала бойынша, білім саласы бойынша, денсаулық сақтау саласы бойынша, қызмет көрсету саласы бойынша жоспарланып отыр негізінде. Айта кетерлік болсақ, білім саласы бойынша 14 жоба, оның ішінде бағанағы 7 мектеп бар, бағанағы айтып өтіп кеткеніміз.
Көксу, Сарқанд, Қаратал аудандарында іске асырылмақ. Денсаулық сақтау бойынша Талдыран қаласының бағанағы 300 орындық көп салалы ауруханасын құрылысы. Қызмет көрсету саласы бойынша 6 нысан. Айта өтерді болсақ, екі халыққа қызмет көрсету орталықтары ашылады жаңадан. Ашылады жаңадан. Алакөл ауданы Шаралы қаласында, Көксу ауданында Балпекпе елді мекенде орналастырған. Және екі жастарға қызмет көрсету орталығы, сонымен қатар екі өрт сөндіру депосы қарастырылмақ келесі жылға. Жалпы келесі жылға бағытталған жобалардың барлығы шегеленіп қойды ма, әлде қажеттілікке қатысты мүмкін жоспарларға өзгерту болу мүмкін бе? Қажеттілікке байланысты өзгертілу мүмкін келесі жылға. Енді жоспар бағана айтып өттім, жоспарлап. Қазіргі таңда да солай жоспарланып отыр. Жақсы түсінікті. Жанат Ержанова студиямызға келіп, мардымды ақпарат бергеніңізге алғыс айтамыз. Жұмысыңыз жемісті болсын. Рахмет. Құрметті көрермен, біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше дейміз. Аман сау болыңыздар.